Қарағанды қаласындағы Жеңіс саябағында алғаш рет мемлекеттік қызметкерлердің аллеясы ашылды. Бұл шара мемлекеттік қызмет істер департаменті мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының көмегі арқылы өтті. Саябаққа 60 көшет отырғызылды. Енді жас талдардың күтімін мамандар өз бақылауымызға аламыз дейді. Қаламыздың 10 шығыс ауданында жаңа аллея ашылды. Жеңіс саябағына Долана мен Қарақат алаңының көшеттерін мемлекеттік қызметкерлер отырғызды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара тәуелсіздігіміздің 25 жылдық мерейтойы мен мемлекеттік қызметкерлер күніне орайластырылған. Енді қызметкер мамандар жас көшеттер күтімін өз бақылауларына алмақ. Енді ең бастысы бұл жерде ауа өтпеу керек, міндетті түрде отырғызылғаннан кейін су құйылып, енді өзіміз абаттандырып жұмыстарын осыны күту, баптау жұмыстарын үнемі жалғастырып отырамыз. Өзіміз осы жұмыстарды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Үнемі біздің қадағалауда, бақылауда болады. Ілкімді шараға 30-ға жуық маман қатысты. Тіпті қоғамдық ұйымдар тарапынан да қолдау көрсетілді. Көшет отырғызу шарасына эколог мамандар да шақырылған. Олар тау отырғызушылар қажетті бірқатар кеңестер айтты. Жалпы көшеттер жергілікті саябақтан әкелінген. Ағаштарды осы саябақтың әкімшілігінен алдық. Жерді өзіміз солармен ақылдасу арқылы шештік. Жерге отырғызамыз, себебі ол аллея болғаннан кейін тиісінше аллеяға сәйкес бір орны болу керек деп санады. Соның бәрін ақылдасу арқылы шешіп, бүгін осы жұмысты бастап отырмыз. Эколог мамандары да бұл шараға атсалысуда. Олар мемлекеттік қызметкерлерге ағаштың отырғызу тәртібін көрсетіп берді. Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Атаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жасыл ел қатарына биыл әлеуметтік аз қамтылған отбасыларынан шыққан жастар көптеп тартылмақ. Бұл туралы бүгін қалалық әкімшілікте өткен жиында Нұргелді Омарханов мәлімдеді. Биыл 550-ге жуық студент жазғы мезгілде жұмыспен қамтамасыз етіледі деп отыр. Басшылық өкілдері барлық жағдайды толықтай ескереміз деп уәде беруде. Аталмыш бағдарламаға биыл 7 миллионнан астам ақша бөлінген. Бұл қаржы қаланың тазалығы мен абаттандырылуы және отряд құрамында түрлі шаруашылық салаларында еңбек етуге ниет танытқан жастарға жалақы ретінде берілмек. Маусым бірінен бастап жұмысқа кірісетін жасыл елдің әрбір мүшесіне ай сайын 35-40 мың теңге көлемінде айлық төленеді. Айта кету керек, жағдайы төмен отбасылардың балалары киім кешекпен қамтылатын болады. Жасыл ел бағдарламасы патриоттық сезімді оятуға септігін тигізеді. Сондай ақ жасөспірімдер жазғы маусымда уақытын бос өткізбей, өздері қаражат тауып еңбектің қадірін түсінеді. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Қарағанды жол бөлімшесі филиалына жаңа директор тағайындалды. 41 жастағы Данияр Жамниев бұған дейін аталмыш компанияның тасымалдау үдерісі дирекциясы бөлімінің басшысы қызметін атқарған. Данияр Жамиев 1975 жылы дүниеге келген, екі жоғары білімі бар. Қазақ көлік және коммуникация академиясын және Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін теміржол мамандығы бойынша тәмамдаған. 2014 жылы Оңтүстік Кореяда болашақ бағдарламасы бойынша көліктік техника және технология бағытында тәжірибеден өткен. Үш тілде еркін сөйлейді. 1997 жылдан бастап Қарағанды сұрыптау бекетінде және Қарағанды тасымалдау бөлімінде көптеген қызметтер атқарған. Одан кейін теміржол компаниясының Астана қалалық филиалында қозғалыс қауіпсіздігі менеджері, Павлодар жол бөлімі филиалы басшысының орынбасары, тасымалдауды басқару орталығы филиал басшысының орынбасары, Астана қалалық техникалық басқару және техникалық саясат бойынша атқарушы директор қызметтерін атқарған. Жаңа қызметке тағайындалғанға дейін Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының тасымалдау үдерісі дирекциясы филиалының директоры болып еңбек еткен. Қазақ түрік лицейінің түлегі Айбек Алтынбек Голландиядағы Фонтис университетінің грантын ұтып алды. Айбек голландтық жоғарғы оқу орнының білім грантын иеленген тұңғыш қазақстандық. Сондай ақ аталмыш оқу орнының 16 жастағы түлегі Айдын Сайран да Қытайдағы белді оқу орнының білім грантына ие болды. Ал осыдан біраз уақыт бұрын Мәскеу мемлекеттік университетінің білім грантына ие болған Мұрат Тыйышқұл екінші рет грант жеңімпазы атанды. Бұл жолы талапкер ұтқан грант оны Оңтүстік Корея университетінің студенті атану мүмкіндігіне ие болып отыр. 17 жастағы Айбекке алғашында ата-анасы баласының шетелде оқуына қарсылық білдіргенімен ақырында келісімдерін берген. Білім грантына ие болу үшін Айбек шет тілі пәні бойынша тест тапсырып, үлгерімі туралы қажетті құжаттарды комиссияға өткізген. Сынақ барысында орташа балл 75-тен төмен болмауы қажет. Өз білімі мен білігіне сенген талапкер сынақ тапсырмасынан сүрінбей өтіп, Фонтис университетінің студенті атанып отыр. Аталмыш шетелдік университет Нидерланды мен оның аймағынан тыс жерлерге өте танымал. Ол жерге тек Еуропа одағының территориясынан бөлек тұрып жатқан елдердің студенттері ғана түсе алады. Менің ойымша әр
қазақ азаматының міндеті ол бүкіл білім, бүкіл алынған білімді тек Қазақстанда, Қазақстан үшін, Қазақстанда жұмыс деп, нағыз қазақ азаматы болып, өз еліңді, өз отаныңды, өз жеріңді үлкен пьедесталға жеткізіп, бүкіл әлемге әйгілі етулі деп ойлаймын. 16 жастағы Айдын Сайран да аспан асты елінде білім алмақ, алдына қойған мақсаттары да үлкен. Ол болашақта кәсіпкер болуды жоспарлауда және бұл үшін экономикалық факультетті таңдаған. Қытайдағы аталмыш оқу орны 1956 жылы ашылған. Айдынның айтуынша, жоғарғы оқу орнының студент атану оның арманы болатын. Тынбай талаптанғанымның арқасында арманыма қол жеткіздім деген бозбала оқу бітірісімен елге қайтамын дейді. Барлық оқушыларға мен сәттілік тілеймін өз қалаған университеттеріне. Сын және де мен секілді балалар, шетелде оқып жатқан балаларға айтамын, Қазақстанға оралып, Қазақстанға қызмет етсін деп. Ал Айдын мен Айбектің құрдасы Марат Тышқұлов екі бірдей университеттің грантына ие болған. Мәскеу мемлекеттік университеті мен Оңтүстік Корея университетінің студенті атанған Мараттың қуанышында шек жоқ. Ол туралы тіпті «Надежда Казахстана» кітабында да жазылған. Жасөспірім өз қатарластары секілді шетелде білім алса, туған жерге келіп қызмет етеміз дейді. Ал ағылшын тілі пәнінің мұғалімі Русланбек Құрғанов, шәкірттің білімі ұстазынан асып кетсе, ол да үлкен қуаныш. Демек, ұстаз еңбегінің текке кетпегендігі дейді. Жалпы осы балалардан мен сенімдім, олар келешекте осы біздің еліміздің, өзіңіз қаласының, осы өзіміздің мектебін, лицейін атағын жоғарыда ұстай алады деп. Дәл қазір жағдайдың өзінде осындай жетістікке жете отырып, жақсы бір деңгейді көрсетіп жатыр деп ойлаймын, бірақ келешекте одан да жоғары деңгейді көрсетеді деймін. Бұл тек қана осы балдардан емес, басқа балдардан дәл осындай үміт күтеміз. Жыл сайын Қазақ-түрік лицейінің оқушылары облыстық, республикалық, қала берді халықаралық байқауларда жүлделі орындарға ие болып жүр. Оқушылар мен мұғалімдердің айтуынша, бұл олардың соңғы жетістіктері емес. Қарағандылық лицейдің түлектері туралы әлем талай еститін болады. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Бүгінде күй өнерінің ұлттық мәйегін жоғалту қаупы төніп тұр. Қазақтың қара домбырасынан төгілген шертпе күй өнерінің академиялық үлгіде дамытылуы оған бірден бір себеп дейді Қуаныш Мақсұтов. Осыған орай қаламызда арнайы күй фестивалі өтті. 20-ға жуық домбырашының басын қосқан шараның басты мақсаты шертпе күйдің дәстүрін сақтап ұлттық өнерді заманға сай дамыту. Темірлан Шөкенов Тәттімбет атындағы өнер колледжінің студенті. Домбыраға деген қызығушылығы 5-ші сыныпта оянған. Бұл кеште ол қазанғаптың жұртта қалған күйін орындады. Күйшінің айтуынша, күйді ойнауда өзіндік ерекшеліктер бар. Осы күй арқылы қиын-қыстау күндері ел айырылып, азат атқан жұрттың үнін жеткізуге тырысуда. Шабыт университетінде оқуға түсуге талаптанып жүрген жас талант алдағы уақытта өнерін әрі қарай дамыта түспек. Қазіргі домбырашыларды айтсақ, домбырашылар көп Қарағандыда. Күнінгі көбейіп барады. Осы Тәттімбет колледжінде түсетіндер де көп, түсейін деп жатқандар да көп, бітірейін деп жатқандар да көп. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанаты «Жастар отанға» бағдарламасының аясында фестиваль биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Шараға жас өркен ансамблі мен аймағымыздың күйшілері қатысуда. Биылғы жылы Достық үйінде күй орталығын ашу жоспарлануда. Сәйкес қорының басшысы Қуаныш Машкенұлы Қарағанды облысы басшылығымен келісім шарт та жасаған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, фестивальді өткізу жылдағы дәстүрге айналмақ. Біз қазір күйді дамытамыз деп бүлдіріп алдық. Нота деген қалқа. Нотамен тартқандардың барлығы музыкант домбырашылар. Ал нағыз күйші ол қазақ. Қазақтың болмысын ұлттық болмыс сақтап қалады. Ошаған олып барағанда біз қазір бүгін мәйегін сақтап қалуымыз керек. Қазақстанда шертпе күйдің мәйегін сақтап, ұлттық нақша тартатын 14 күйші қалды. Қалғанның бәрі домбырашы музыка.
Фестивальде жас өнерпаздар Ақсақ Құлан, Сарыарқа, Ел айырылған сынды ел арасында кеңінен танымал туындылар орындады. Кеш соңында қатысушыларға алғыс хаттар табысталды. Меруерт Балкиева, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық 300 тобы Астана қаласында өткен республикалық жасқанат 2016 байқауының жеңімпазы болып оралды. Boys Band тобы конкурсының күміс жүлдегері атанды. Жаста талантты жігіттер кеншілер астанасында тілшілермен және өз жан күйерлерімен кездесті. Айтуларынша бұл жеңіс оларға оңайға түспеген. 300 тобы осыдан 3 жыл бұрын құрылған. Топ әншілері Тәттімбет атындағы өнер колледжінің, политехникалық колледжінің және Шабыт университетінің түлектері. Жанәділ мен Мейірлан қарағандылық болса, топтың 3-ші мүшесі Руслан батыс Қазақстанда туып өскен. Сахнаға шыққалы бері 3 жылдың ішінде әнші жігіттер 2 мәрте жеке шығармашылық концерт өткізіп, бірнеше республикалық конкурстардың лауреаттары атанған. Сен тұр мен атайын деген жаңа мықты жігіттер, қыздар және өз облыстарының үкілеген үміттерін алып келіп отырғандықтан олар мен ойымша олар осал болуы мүмкін емес. Енді шыны керек біз екінші орын алып осы екінші орын алғанымызға біз ең біріншіден жаңа осы Қарағандының үмітін ақтағанымызға шын жүректен қуандық, қатты қуандық. Әндерінің басым бөлігі жергілікті ақын сазгерлердің туындылары. Шығарма таңдауда өнердегі аға әпкелеріміздің ақылына жүгінеміз дейді топ мүшелері. Солардың бірі күшті көңіл күйі мен әні топтың қанжығасына жеңіс байлаған. Қоржындарында ана тілімізден өзге испан, орыс тілдерінде жазылған әндер де бар. Биылғы жылғы іріктеуден 10 әнші өткен. Кіл жүйріктер қатысқан жобада дуэт пен трио және квартет арасында біздің жерлестерімізден құралған топ қана финалға өткен. Енді біздің сияқымыз мынандай болады. Бұл жігіттердің болашағын ойлап, біз келешекте мына осы жастар кеншілер сарайында алдында өздері ұмтылып, өздері жүгіріп концерттер берді ғой. Енді біз бұлардың келешекте концерттерін жасап, бұқаралық ақпарат құралдарын шақырып, бүкіл облысқа көрсетеміз ба деп отырмыз. Жас қанат байқауы 1991 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. 25-ші мәрте ұйымдастырылған ақтық сынға еліміздің 10 облысынан 14 өнерпаз шыққан. Күміс жүлдеге ие болған әнші жігіттер алдағы уақытта жеке ән таспа шығармақшы. Меруерт Балкиева, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Прокурорлар 101-ші лицейдегі жиһаз шеберханасының ашылу заңдылығына назар аударды. Қадағалау органы цехтің санитарлық және нормаларды сақтаудағы құжаттарын тексеруде. Жиһаз шеберханасы лицей ашылған күннен бастап жұмыс істеген. Цех меңгерушісі телефон арқылы олардың жиһаз сатумен айналысатынын айтқан. Ал тілшілерге берген сұхбатында өз сөздерінен бас тартып, құжаттарының заңды екендігіне жүгінген. Оның сөзін мектеп директорының міндетін атқарушы Кенжетай Елеусізова да растады. Оқу орны жиһаз шеберханасының заңды түрде жұмыс істейтінін және оны еш жасырмайтындығын да атап өтті. Тексеріс барысында қазіргі таңда бұл шеберханада жаңағы сізде көрсетілген бейнеде үстелдер олар жоқ. Қазір жоқ. Оны алып тастаған қазіргі кезде. Сол біз бәрібір оны тексеріп, лауазымдардан, тұлғалардан түсініктеме алып, бір-екі күнде нәтижелі шығарамыз. Қарағандық облысының прокурорлары онлайн режимде казино жүргізетін шетелдік сайттың қызметіне тыйым салды. Айыптаушылар тексеріс барысында сайтта америкалық, еуропалық және француз рулеттерінің онлайн ойыны болуын болжап, іс қозғаған. Ол құмар ойыны болуы да әбден мүмкін. Сайтта онлайн режимде Алладин, Мэгис Мони және тағы басқа да автоматты ойындардың ойнатылатыны анықталған. Сондай қаталмыш сайтта видео покер ойынына да рұқсат берілген. Алайда мұндай ойындар заңға қайшы. Соған қарамастан сайтқа барлық тұрғындар емін еркін кіре алады. Тіпті жас мөлшеріне байланысты да шектеу қойылмаған. Прокуратура бұл істі сотқа жіберген. Бүгінде онлайн казино қызметіне үзілді-кесілді тыйым салынды. Жауапкершілікке тарту мен тыйым салу туралы сот шешімін Ақпарат және коммуникация министрлігі мен Инвестиция және даму министрлігі жүзеге асыратын болады. Қарағанды су мекемесі ертең Майқұдық елді мекенінде бір тәулікке ауыз судың тоқтатылуын хабарлайды. Атап айтқанда, Майқұдықтағы 15, 16, 17 және жоғарыдағы 12, 13, 14-ші ықшамаудандарға уақытша ауыз су берілмейді. Сонымен қатар, Куряновский кенті, Коммунистический, Күзембаев, Совхозный көшелерінде және Пристанционный, Стрелочный, Майлин,
Магнитогорский көшесі 39-47 үйлеріне бір тәулікке су тоқтатылады. Бұл шара мамырдың 26-сы Қарағанды су мекемесінің жөндеу жұмыстарын жүргізуіне байланысты жасалуда. Сондықтан аталмыш компания қызметкерлері тұрғындарға бір күндік ауыз суды жинап алуды ескертеді.